Welcome, Kazakhstan! While Kazakhstan is one of the largest landlocked countries in the world... Сәлем, Жібек! Чемпионға лайық құрметпен сіздің қарсы алып атырмыз. Жастарда жасайтыным, ол қоқындыру әдісі. Ол сияқты мүшілді қасымыз табады. Қазір ұнамаған бір сарапшыны көздесең деп айтқан. Қалақтар ең ұзақ қашықтығы қанша? 300 сантиметр ішін бара береді ондай 45-50 фунттықтар. Бастапқы мақсатымыз бұл әлемдік рекорд қою болды. Джиу-джитсумен күресетін робот жасаған жақсыңдар ма? Осы бұл конкурста «Мама, ты мой рай» осы әнді жаттап, конкурсқа шығады, комментарияларды оқып, бір жылап талдым, бір күліп талдым. Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде «Шешімі бар» ток-шоуы студияда мен Дәнеш Асқарбекұлы. Бүгін біз дүйім жұртқа ерекше қабілетімен танылып жүрген таланттар жайлы сөз қозғаймыз. Олардың әрқайсысы өз саласының үздіктері. Біреуі қарсылас шақ келтірмес спортшы, екіншісі хас мерген, тағы біреуі робот құрастырады. Жас болса да бас болып әлемдік додаларда топ жарып, елдің абыройын паш етіп жүр. Экранға назар аударайық. Бұл Жібек Құлымбетова өзі қаршадай болса да қаранардай күші бар джиу-джитсудан халықаралық спорт шебері. Өзінің 16 жасында талай додалы жарыстарда топ жарып жүр. Әлемнің бір емес 7 дүркін чемпионы. Соңғы чемпиондықты Абу-Дабиде өткен әлем чемпионатында 100-ден жүйрік болып қоржынға байлады. 2-3 күн бұрын барып келген болатынбыз Абу-Даби Гранд Слам турниріне. Рахмет екен. Аллаға шүкір бірінші орын алдым. 16-17 жас өзім салмағымда. Бірінші орын алдым, екі сұхбатты өткіздім, біреуін уақытта ерте жеңдім, екіншісін ұпай санымен. Бұл Абу-Дабиден алған жалғыз медаль емес. Жас шектеуінсіз өткен әйелдер арасында болған турнирде де топ жарып, екінші орынды қанжығаға байлапты. Әйелдер арасында кірістім. Әйелдер арасында кіріскен кезде жас ерекшелігі болған жоқ. Өзімнен 3-4-10 жасқа үлкен тәтелерін кірістім десе де болады. Аллаға шүкір, одақта мен екінші орын алдым. Финалық кездесуде өзімнің қателігімнен екінші орын алып қалдым. Жібектің жетістігін жіпке тізе берсек таусылмас. Бүгінде ол бапкерлеріне жақсы тәлімгер, командалас інілеріне қамқор әпке болып жүр. Айтуынша арасында жаттықтырушы орнын алмастырып та жүреді. Егер бірінші білмей жатса, мен оларға көмектесіп, бір пиемдер сұраса, мен оларға былай істейтін, былай дұрысырақ болады деп көмектесіп, ақыл кеңестерімді айтамын. Кейде иә, болады, тренировкам басын бастай бер, тәжірибе жасата бер, мен оған дейін келіп үлгеріп қаламын дейді. Тәрбиені тыңдайды. Осындай жетістікке жеткенім және мен команда мықты болғандықтан кейін осындай жетістікке жеттім. Жібектің ендігі арманы мұхит асып, америкалық турнирлерде топ жару. Ал бүгін батыр қызымыз шешімі бардың төрінде. 17-ге енді аяқ басқанда әлемнің 7 дүркін чемпионы болып үлгерген Жібек Құлымбетова бүгін студиямызда қарсы алайық қошеметпен. Сәлем Жібек, чемпионға лайық құрметпен сіздің қарсы алып жатырмыз. Қош келдің. Жібек, алдымен соңғы алған жүлден құтты болсын. Шешімі бар бағдарламасының атынан, барша көрерменнің атынан өзіңді құттықтап қоямыз. Елге жақындағаны оралдың, білуімше? Иә, сейсенбі күні оралдым осы Алматыға. Сөйтіп келдік, Аллаға шүкір жеңіспен. Бәрекелді, көңілге қалай? Көңілге жақсы. Сен барған кезде ол жақта жеңемін деген үлкен сенім болды ма? Әрине, әр жарыста жеңемін деп тұрасың ғой. Любой спортшы, қандай спортшы болмасын, тек қана бірінші орын алам деп барады ғой, дайындалып соған. Сен оның үсте фаворит боп бардың ғой? Иә. Солай емес пе? Иә. Әдетте кез келген спортта фаворит ол өзіне сенімді боп барады, иә? Мысалы, сол секілді бұрыннан білесің ол қарсыластардың қырсырын, солай емес пе? Ол қарсыластармен күрескен болатын, иә. Оға дейін
Қазір де күрестім солармен. Екі қарсылас жаңа айтып кеткендей, екі қарсыласпен күрестім. Өзім жасымда және әйелдер арасында 4 қарсыласпен шығып, финалдық кездесуде 10 секундтар қалған кезде өзінің қателігінен екінші орынға қалдым. Ол кезде кіммен шықтың? Оның жасы сенен үлкен болды, иә? Иә, жастары менен бір қанша? 10-15, 5-6 жастарға үлкен болды. Енді қазір көрерменнің көкейінде мынандай сұрақ туып тұр. Неге қаршадай қыз өзінен 10 жас үлкен спортшылармен күресті? Бұл әділетсіздік қой деген сұрақ тууы мүмкін. Сонда сол сұрақты өзіңе қояйын. Жоқ. Сол жағын түсіндіріп кетсең. Әділетсіз емес. Өйткені мен ол жақта поисқа бөлінеді. Поисқа бөлінгендіктен мен де үлкендердің арасында фиолетовый пояс болса, үлкен әйелдер арасында шығуға рұқсат. Мхм. Иә. Жақсы, сонымен неше адамды жеңдің? Өзім салмағында екі қарсылас болды. Бірінші қарсыласымды уақытынан ерте жеңдім, ауырту әдісімен. Қолға ауырту әдісімен жеңдім, ал екінші қарсыласымды ұпай санымен жеңдім. Ал әйелдер арасында күрескен кезде 4 рет күрестім. Бірінші қарсыласымды ұпай санымен, екінші қарсыласымды қылқындыру әдісімен жеңдім. Үшінші қарсыласымды ұпай санымен жеңдім. Финалдық кездесуде соңғы секундтарда бір ұпай беріп қойдым. Сол себептен екінші орын. Сол бір ғана ұпай, иә? Бір ұпай үшін. Өкініш болды ма? Ештеңе емес. Әрине болады ғой. Қаншама дайындалып барады, ана жаққа барып жаңағы 10 секунд сенің бүкіл жаттығуын шешіп тастаған кезде қандай өкінішті болды екенін сезініп отырмын өзім. Сен ұпай ала алмай қалдың ба? Жоқ, соңғы ереже бойынша мен басында жеңіп келе жаттым 4-те 3 ұпаймен. 4-те 3 ұпаймен жеңіп келе жаттым. Соңғы 10 секундта рефери ортаға алып келеді. Бастаймыз. Сөйтіп 10 секундта қалай ол маған келді. Мен қалай жатқанды өзім түсінбедім. Ол мен жаттым, ол тұрып кетті, уақыт бітті, болды, анаған бір ұпай берді, вантаж дейді ғой. Берді. Жолы болып тұр ғой. Иә, 4-те 4 соңғы ұпай кім алды, сол алды да соған беріп жіберді. Жаңа айтайын дегенім, балақай әлі сен жассың ғой. Иә. Осындай да бізде қыздарымыздың барын, біздің еліміздің беліміз көтеріп жүрді да. Сол үшін айтайын дегенім, менің өзімнің қателігімнен екінші орын алып қалдым деп айтсында. Ол сенің қателігің емес, ол спорттың заңының қатесі. Сенің қолдау білдіріп жатыр. Ал спортшылар не дейді екен спорттың өзінде жүрген? Үлкен әйелдермен күрескенде физикалық, техникалық қиындықтар болған жоқ па? Өзім салмағым, бірақ жасым емес. Салмақтарымыз бірдей ғой. Меніңше бұл Жібекке үлкен тәжірибе деп ойлаймын, өйткені келесі жылдан бастап уже сол қатарға сен де кіресің. Иә. Және сен оларды сезініп алдың да, олар қалай күресетінін. Қатая бастайды. Иә, келесі дайындықта олардан мықты болып тұрады уже. Иә, менің ойымша өкінетін ештеңе жоқ. Өзінің қойысында, өзінің жасында бірінші орынды алып тұрсың. Ересек әйелдердің арасында екінші орын алу деген менің ойымша ешқандай өкінетін нәрсе емес. Керісінше сен кәдімгі иә. Қуанатын ол сен және ең бастысы Жібек менің өзімнің қателігімнен болды деп мойындағаны, бұл спортта ең керек дүние, ең маңызды дүние меніңше осы секілді. Енді кез келген спортшының өзінің сүйікті әдіс тәсілі болады. Иә. Боксшының болсын, басқаның болсын, сенің сүйікті әдіс тәсілің қандай? Менің сүйікті әдісім спорт жарыста да көбінесе әртүрлі приемдар жасайсың. Маған өзіме өте қатты ұнайтын және жарыстарда жасайтыным ол қылқындыру әдісі. Қылқындыру кимономен дейді, тартып қылқындырасың. Өзіме қатты ұнайды сол әдіс. Қолдандың ба? Иә, сәтті осы жарыста? Иә, қолдандым. Ал қазір студияда көрсете аласың ба өзіңнің сол сүйікті әдісіңді? Қазір ма? Оған напарник керек, қарсылас. Спортшылар аларды егер енді қатты қинамаймын десең, мен саған спарринг партнер болайын. Сізді қалай қындырсам болады? Стойкада жасайтын бір әдістерімнің түрін көрсетсең. Иә, стойкада ғана. Онда ортаға шығайық. Бірінші көрейік сізге қалай істейтінімді. Так. Бағдарламасымен бітіп қалып жүрмесін. Давай дамыңыз. Мен маған әлі программа жүргізу керек. Мен қалай ұстайын сені? Сіз ба? Мен сізді құлақтамаймын еще, иә? Жалко. Стойкада дейді. Стойкада ма? Захват ұстайды. Арқаға шығу мұны прямо. Былай қолмен аламыз да. Арқаға шығу прямо.
Болсақтан сізді қосымыса болады. Жаға мен болса, жаға мен болса, былай қосымыса болады. Немесе, егер кимоно не болмаса, сізді былай қандырамыз ғой, былай қолмен. Мысалы, енді арттан ұстадық сізді, е? Осылай. Не істейсің? Мен ба? Иә. Жаңағы қылғындыру сол сенің сүйікті әдісің. Иә, жаңағы қадам қосымыса, иә. Қосымыса қояйық. Жалпы джиу-джитсудағы көп әдістер партерде істеледі ғой, иә? Иә, иә, иә. Тренировкада дәл қалай күресем, жарыстарда да тура солай күресем, Нұрсұлтан айтқандай. Яғни сенің жібек жағанға жармасса жаман болады деп айтуға болады екен ғой енді, иә. Жалпы жібек, енді осы уақытпен шығып жүрсің, бір мына қарсылықпен шыққым келеді, болмаса осыған есе жіберіп қойдым, бір соны ұтқым келеді дейтіндей бар ма қарсыластар негізі? Негізі ондай қарсылас жоқ. Бірақ ең соңғы жарыста айтып кеттім ғой, жаңа финалдық кездесу сол қызбен қайтадан, иә. Соны ұту керек қой. Керісінше осы жібекпен қайтадан шықсам екен, жібектен кеткен есемді қайтарсам екен дегендер көп секілді. Жеті бірдей әлем чемпионы бұл жерде керісінше жібекке есе жіберіп алғандар көп ау деп отырмын. Сонда сен әр барған жарысыңнан алтын алып жүрсің ба? Иә, шүкір. Кішкентай кезінде неше жасынан бастадың осы спортты и ауыр болмады ма қыз балаға? Осы джиу-джитсу спорт түрін мен 9 жасынан бастадым. Ең бірінші осы джиу-джитсу спорт түріне Нұрсұлтан ағайыма інім келген болатын, анам інімді алып барған болатын. Сосын анаммен бірге інімді алып кетіп жүрген кезде анам мен де осы спортқа берді. Босқа үйде отырмай, телефон қарағанша спорт денсаулық кепілі деп. Бұл спорт түрде ұру тебу жоқ қой, қатты травмалар болмайды. Өте қыз балаға ыңғайлы деп айтсам болады. Себек маған қызық болып тұрғаны, інің қайда? Інім ба? Інім басында қатысып жүрді. Інім. Одан кейін бір жағдайлар болғаны кейін өзі қатыспай кетті. Қазір бастап жүр қайтты. Сен алып кеттір ма? Бұл енді қыз балаға сәл қол емес деген ондай сөз болған жоқ па? Ондай сөз болған жоқ. Бәрі керісінше қолда көрсетіп, сәттілік бірінші алып келді. Аздаған жарнамадан соң аттың құлағында ойнап садақ ататын мерген шебер Асылбек Қазыбек келеді. Оның бұл өнері қанмен біткен қасиет пе жоқ әлде еңбекпен келген бе? Арнамыздан алыстамаңыздар, сәлден соң білеміз. Бүгінгі студиямызға жібек секілді әлемді аузына қаратқан, көпшілікті таң қалдырып жүрген тағы да бір ұланымыз бар. Ендеше экранға назар аударайық. Ат үстінде отырып, садақпен жебені нысанаға дөп тигізу Асылбек үшін үйреншікті іс. Кішкентай батырымыз бұл спортқа 10 жасынан бастап әуестеніпті. Айналдырған 4-5 жылдың ішінде республикалық турнирлерде топ жарған. Сабақтан тыс уақытын жаттығуға арнайтын жас спортшы жамбатудың сан түрін түсіндіріп берді. Тренировка аптасына 3 рет болады, 2 сағаттан садақ ату стильдерге бөлінеді осылай қолмен. Азиатский бар, азиатский осылай бармақпен садақтың жібін ұстап атады бармақпен. Ал европейский осылай. Негізі аттың үстіне азиатскиймен атқан дұрыс, бірақ сол әркімге ары қалай ғой. Мен мысалы европейский атамын. Сол нысаналарды 3-ке бөлінеді. Европейский, азиатский и турецкий. Садақ ататын кезде аттың үстіне осылай сәл тұрып тұру керек, жеңін алып әйтпесе отырсаң сол не болады, ыңғайсыз болып оқ ұшып кетеді, тұрып тұрса сол равновесие ұстап сөйтеді. Асылбектің болашақта жоспары көп. Дәл қазір алда болатын маңызды турнирге дайындық үстінде екен. Өз кезегінде садақ атумен айналысуға ниеттеніп жүргендерге ақыл кеңесін айтып, ұлттық спортты жаңғыртуға шақырды. Алдында осы июньнің 10 мен 20 аралығында Көкшетауда республиканский жарыс болады. Сол жарыстан жүлделі болып қайтуға үміттім. Садақ атуға осы келемін деушілерге кеңес беремін, келуге. Жақсы спорт, атқа да бір жағынан атқа адам мінесіздер, бір жағынан садақты атасыздар. Садақ атқан кезде былай атасыздар ғой, сол кезде бүкіл не проблема, алаңдағандарыңызды бәріңізді ұмытасыздар. Садаққа келіп бірге ол садақ атуды жаңғыртады. Ендеше аттың құлағында ойнап қана қоймай, садақтан ататын сұрмерген Асылбек Қазыбекті студиямызға шақырайық. Қош келдің.
Yas. Бәрекелді. Қалың қалай, Батыр? Жақсы. Ал енді жаңа менің бір байқағаным, атпен шауып келе жатып садақ қатқан кезде сен денеңді тік ұстайды екенсің. Тіпті қозғалмайды екенсің. Бұл да ол техникасы болып тұр ғой, солай ма? Иә, осылай ер тоқым болған кезде ер тоқымдай. Шулар ер тоқымдарын қайыл болады. Бі тұрып-тұрып, ино шат бар ғой. Шатпен сол ер тоқым бі не етіп алу үшін, қысып алу үшін баша. Атқа неше жасыңнан отырдың? Атқа бір 7-8 жасына болса бұны жүрмін ғой. Қазір атпен келдің ғой, деме? Жай келдің бе? Саптама етік аяқта. Қолыңда мынау садағың осы жарысқа апарып жүрген садағың осы ма? Иә, осы. Осы садақпен талай жүлде алдың. Мхм. Иә, сол туралы айтып өтсең, сен айналысатын спорттың түрі ол қалай аталады? Жамбату. Ұлттық спорт түрі жамбату, иә. Бұған қанша жыл болды келгеніңе? Осы аттың үстін атып жүргеніме бір 4 жылдай болды. А былай ең басына бастап бір жерден атып ең басына үйренем, содан бір жылдай болып қалды. Вообще 5 жылдай болды. 5 жылдай. Қазір жасың нешеде? 15-те. 15-те. Яғни сен 10 жасыңнан бері айналысып келе жатсың, иә? Бұған қалай келдің? Өзің қызығушылығың болды ма, жоқ әлде әкешің әкелді ма? Иә, анам әкелді ғой. Әпкем бар, Аяжан дейтін, сол да осы бұрында тоже мен тренировать ететін тренерға да қатысқан, сол инстаграмда видеоларды көріп тоже мама жіберейік деген, ең басына қорқынышты болып жоқ бармаймын деген. Неге? Неден қорықтың? Білмеймін, ұнамайтын. Сол кезде бұрында көшке қатысып жүретінмін, соған қатысайын деп сөйтіп мама бар деді, жарайды деп бардым. Ең басына жерден аттым, сол сосын барып аттан атып бастадық. Атқа мініп те сол жерде үйрендің бе? Жоқ, оның алдында да неттім, былай мінетін әкеммен. Яғни басында саған ұнамады дедің, иә? Иә. Анаңның айтқанын орындап бардың. Қазіршы? Қазір жақсы ұнап жүр. Спортта ең бас тренер ғой. Тренер қандай қарым қатынаста болады шәкіртпен, соған қарай шәкірт тырысады ғой. Қолдау. Бар мәселе бапкерде болып тұр ма сонда? Бапкерде. Бапкер қаншалықты тер төгіп шәкіртті алға жетелейді, шәкірт сол үмітін ақтауға тырысады соншалықты. Енді іс жүзінде екінші ата анасы болады ғой бапкер, солай емес пе, иә? Енді мынандай сұрақ болып тұр да, жалпы мына садақ неше метрге дейін қашықтыққа дейін тигізе аласың мысалы нысанаға? Бізге де қызық болып тұр еді. Және бұның жаңағы қашықтыққа байланысты садақтардың түрлері бөліне ма? Иә, түрлері бар, но мысалы 34 фунт бұл жеңіл, бір 100 сондай метрге ғана ұшады, ал 45 метрге ұшқан кезде соған дәл тие ме әлде жуықтап шамамен тие ме? Әрқалай ғой, ол мысалы желдің денесі жетпей көздегеніңе байланысты. Ол жерде жаңағы желдің есуі де жебенің траекториясына әсер етеді ғой, иә? Иә, әсер етеді. Ұшуына. Алыс, ол жақын ататын болсаң ол әсер етпейді ғой. Алыстан ататын болсаң мына қауырсындардан сол желінеді, осы қауырсындар былай шетке бүйтіп айналып ұшатын болады да осылай. Дәл қазір ортаға шығып сол туралы айтып кетсең, садағыңмен бір жебеңді алып, мысалы қазір ұнамаған бір сарапшыңды көздесең болады десең қалжың. Мысалы сендер желдің бағытын қалай анықтайсыңдар? Желдің бағытын ол былай көрініп тұрады ғой, сол сәрсенбайдың сол тренер фазандасында былай біліп тұр. Ағайдың айтуымен? Иә, ағайдың айтуымен. Ал ағайың бір күні қолы бос болмай қалды, онда не істейсің? Онда біз сұраймын деші. Жоқ, біз алыстан атпаймыз былай тренировкада. В общем, мен жасым әлі келмейді ғой алыстан атуға. Мен 20-25 метрден ғана атамын. Мынау енді сендердің жаттығуда қолданатын жамбыларың ғой, иә? Бұл аттың үстіне ататын жамбы. Бұл аттың үстіндегі. Неше метрден атасыңдар? Бірінші ол қола, ол 5 ұпай, екінші күміс 10 ұпай, и алтын 15 ұпай. Қола 8 метрде, ал күміс 10 метрде, алтын 12 метрде тұрады. Барған сайын алыстай береді ғой сонда, иә? И кішірейе береді тоже мишендер. Нысана да кішірейе береді ғой. Сюжетте сен айтып қалдың, еуропалық жебені ұстау әдісі бар дедің және азиялық. Мысалы еуропаша тарту қандай? Еуропа... жебені еуропаша тарту. Жебені былай сол жаққа салып, осылай екі саусақпен тартады. Екі саусақпен тартады, иә. Екіге қарай тарта ма, қалай көздейсіз еуропаша тартқанда? Еуропа былай ғой, ол сол көзбен емес, былай қолы үшін бүйтіп қолмен бүйтіп тартып сөйтіп атады ғой. Ал енді монғолша әдісі қалай? Ол немесе азиялық? Мына жеріне салып садақтың керісінше оң жағына салады.
Асықпай көрсетейік, асықпай, иә. Бармақты өстіп, жебен астына салып, бармақты өстіп қысастыр. Бармақпен жаңағы сұқ саусақпен, иә. Аттың үстінде қай тәсілмен атқан ыңғайлы болады? Жоқ, азиялық ыңғайлы сияқты, иә, басқа. Азиялық ыңғайлы дейді бәрі, білмеймін, мен өзім ең басында европейский мерген сол. Атын үстіне де европейский мерген. Ал жарысқа барған кезде, бұл енді о баста үйренгенің европаша тарту болды ғой, иә. Енді жерден тұрып атып үйренген ғой бірінші, иә. Сол үшін европаша тартасың сен, иә. Дегенмен аттың үстінде азиялық тартқан ыңғайлы, иә. Бұл оқтау аттың үстіне шығып барған кезде былай, европейский мерген атқан кезде былай оқ бит қимылдап сол ыңғайсыз болады, азиялық мерген кезде бит тік тұрады да. Ыңғайы келеді жақсы. Жебе қозғалмайтын болып тұр ғой, иә. Иә, қозғалмайтын болып тұр. Саған қайсысы қиын болды? Аттың үстіне шауып келетіп атқан ба, жоқ әлде жерде тұрып па? Жоқ, сол жерден атқан ыңғайсыз сол ма. Аттың үстіне бұл оңайырық деп көрінді ма? Саған аттың үстінде ыңғайлы. Қараңыз мінекей, бәрекелді. Бұл қанша дегенмен көшпелілердің қанында бар ғой. Ат үстінде садақ тарту. Жамбы былай темір тұрады, осылай стойка. Былай темір сол сваркленген, и ошақ дәлім тұрады жамбы. Бұл жамбы мен темірдің екі ортасын көздеймін ғой. Сол екі ортасын көздесең, ат шауып барады да сол. Екі ортасын көресең, кішкене былай қарайды, сол жамбыға кетеді. Оның да әдісі бар екен ғой, иә. Ал аттың қандай байланысы бар? Мысалы, көкпарда, кәнігі көкпардың аттары да ол есім біледі. Қай кезде алатын кезде не істеу керек? Топқа кіру керек. Топты қалай жарып шығу керек, топқа қалай кіру керек екен ат біледі. Ал жамбы ататын адамның атын сонда үйреткен әдістер бар ма? Дайындық, иә, болады. Былай ең басынан дайындалмаған атпен атсаң, ол былай сол садақтың дауысын естіп сол былай шетке қарай үркіп шығады. Сөйтіп ең басында былай садақты ұстап, бүйтіп басын ұстап, ақырын сол дорожкамен шабамыз. Сосын үйренеді ақырындап. Ол сол жамбы ату негізі жай шабатын ат жақсы ғой. Былай тез шабатын атпен оқытау кішкене қиындау болады. Жай біркелкі шабатын ат жақсы. Ол бір екі рет барып мен де көргем садақ атуға. Ал тұрып атсаң ыңғайлы болады, жаңа ер тоқымды қысып санмен. Ал отырып атқан жағдайда мүлдем көздеген санаға тимейді, өйткені ер тоқыммен бірге секеңдеп отырасың. Ал үзеңгіге тіреп санды қысқан жағдайда кішкене күш болады, упор болады, сонымен атады. Өзіңіз тигізе алдыңыз ба? Мен ба? Мен тигізе алмадым. Көздеу тәсілін есім білмедім, бардым бірақ көрдім. Мына садақ неше метрге қашықтыққа шығады қазір? Сол 100 метр сондайға ұшады. Бұл жеңіл ғой, 34 фунттық. Сол кескін деген төрешке садақ. Максималды қанша метрге дейін барады? 100-150 метр арасы. Бұл садақ емес, басқа садақ. Садақтар ең ұзақ қашықтығы қанша? 300 сондай метрге шейін бара береді, ондай 45-50 фунттықтар. Оның салмағы да болып жүр кәдімгідей, иә? Былай тартсаң жеңіл. Енді бұл балаларға арналғаны ма, жоқ әлде мынау ненің үстінде, аттың үстінде отырғанға арнайы жасалған? Жоқ, балаларға да жерден де аттың үстіне негізі атсаң осындай жеңіл садақпен атқан ыңғайлы ғой. Бәрекелді, жайғасып әрі қарай жалғастырайық. Басқа елдерге барып көрдіңдер ма жарысқа? Жоқ, жас білмейді. Жас келген жағдайда егер өзінің атымен бару керек қой, сондай кезде қалай болады екен? Біз былтыр Астанаға бардық қой, сол жерге өз атымызды емес, сұлықты арендаға да алуға болады аттар. А олар үйретуге қиын емес па? Үйретуген ба жамбыға? Жоқ, сол жамба, иә, жамба аттар ғой. Сезу керек дейді ғой, иесі атын жүрген адамдардың аттары ғой, иә. А олар тез үйрене ма үйренгенге аттар? Жоқ, ол әсер етті. Қиындау болады ғой. Өзіміздің емес, сол басқа біреулердің аттарымен айтқанымыз әсер етті атқанымызға. Иә, иә, әсер етеді, өйткені үйренбеген ғой, сезбейді да. Аттан құлаған кездерің болды ма? Иә. Садақпен келеді, құладың ба? Ол міндетті түрде болады ғой. Соның мысалы сезеді ғой, қорқып отырсаң соғанда. Ал атты сразу мысалы мінгеннен бастап жүгенін жақсылап тартып сөйтсең, сол ол адамның ырқына көнеді да. Ал қорқып отырсаң сразу біледі. Ал жалпы өзіңнің болашақтағы жоспарың қалай? Осыны әрі қарай кәсіби тұрғыда айналысқың келе ме, жоқ әлде? Неге сол тоғыз деген колледжге түсем деген нем бар, ойым бар. Сол спорт туризм, соны бітіріп садақ атудың тренер болғым келеді. Жақсы, тамаша, дегеніңе жеттіміз. Біздің келесі кейіпкерлеріміз Американы мойындатқан талантты да талапты білімдар жастар. Олар робот құрастырып, тіпті оларға тапсырма да орындатады. Аздаған жарнамадан кейін сол жас білімдарлармен, олардың роботымен танысатын боламыз.
Welcome, Kazakhstan! While Kazakhstan is one of the largest landlocked countries in the world, they're also home to one of the world's... Америка аренасында Қазақстанның туы көкке көтерілді. Алматылық оқушылар ақшта робототехникадан өтіп жатқан әлем чемпионатында үздіктер қатарынан көрінді. 10 іріктеу сайыстың 9-ында жеңіске жетіп, 80 команданың ішінде 9-шы орын иеленді. Қазіргі уақытта елімізде заманауи технологиямен айналысып, айтулы нәтижеге қол жеткізген жасөспірімдер көбейіп келеді. Солардың бірегейі ақшта өткен жарыста сенсация жасаған команданың капитаны Ернұр Қуаныш пен оқушылар арасында тұңғыш нано спутникті жасап шыққан Шолпан Амангелді. Олардың жасап шыққан роботтары әртүрлі функциялар орындайды. Мысалы, мына робот арнайы дисктерді корзинаға жинай алады. Мамандар еліне апарып, мамандарды таң қалдырғаны да осы туындылары. Робототехникада әлемді шулатып жүрген өнертапқыштар бүгін шешімі бардың студиясында. Енді міне, темірді еттеп мініп қана қоймай, сол темірге тіл бітіріп, деген істетіп жүрген Ернұр Қуаныш пен Шолпан Амангелді бүгін студиямызда. Қошеметпен қарсы алайық. Ал сәлем, қыз жігіттер. Есімі бар ма? Ат қойдыңдар ма? Қоймадыңдар ма? Үрей. Ау? Командамыздың аты Үрей. Үрей? Неге Үрей? Себебі 11500 команда соғысатын алаңда біздің команда кішкене ерекшелесін деп қазақша өте көне атты қойдық Үрей деп. Ол жерде мысалы Қытайдың, Японияның тағы да басқа командалар өз аттарын әртүрлі қояды, сондықтан да біз Үрей деген атты таңдадық. Бастапқы мақсатымыз бұл әлемдік рекорд қою болды және біз соңғы уақытқа дейін өзіміздің командамыздың атын яғни қазақ сол тілде қалай болатынын айтпадық. Біз болашақта көресіңдер дегендей айтқан болатынбыз және соңында біз сол яғни әлемдік додада әлемдік рекорд қойғаннан кейін түсіндік деп айтсақ болады. Жалпы сендердің командаларыңда неше адам? Біздің командамызда 6 адам және осы екеуміз ғана келдік. Өйткені мен капитанмын және Шолпан ол роботтың дизайнын құрастырған адам. Және бұдан да басқа бізде 4 адам. Олардың біреуі роботты жүргізуші және тағы біреуі ол роботты құрастырушы менмен қоса. Және біреу программист және біреуі Шолпанға дизайнмен көмектеседі. Яғни бұл нағыз командалық жұмыс қой. Бұған дейін қай жерге қатыстыңдар? Қандай конкурстарға қатыстыңдар? Бұған дейін біз Корей елінде болды, Қытай елінде, Гонконгта. Бұдан да басқа 2 жыл тарапынан әлем чемпионатында бардық, коронавирус пандемиясына дейін 2 жыл болды. Сосын осы коронавирустан кейін тағы 2 жыл Америкада болдық. Жастарың нешеде? Мен жасым 16-да. 15-те. Демек, сендер мектепте оқисындар, е? Бәрін бір мектепте оқисындар ма? Жоқ. Әр түрлі мектепте. Қалай бір-бірлерін таптыңдар, сендерді біріктірген қандай жағдай? Біз Халықаралық робототехника академиясында барлығымыз сол жерде жұмыс жасаймыз. Менің өзім Мүсілім Базарбаев атындағы номер 33 гимназияның 10-шы сынып оқушысымын. Менің командадағы құрдастарым олар НИШ мектебінде оқиды. Яғни сол академияда бәрін таныстыңдар, табыстыңдар. Барлығымызды біріктіретін осы робототехника деген, робототехникаға деген құштарлығымыз болып саналды және барлығымызды сол академияға алып келді деп айтсақ болады. Сендердің роботтарың ақшта өткен конкурста, байқауда қай жағынан ерекшеленді, қай жағынан басым түсті? Осы робот барды ғой, иә? Иә, осы робот. Қызметі қандай? Бұл робот өзі 3 метр поляда жарысады және сол поляда 4 робот қатысады. Сол әрбір робот осында дисктер болады және соларды корзинаға баскетбол сияқты ату керек. Және біздің роботымыз сол дискарды атудан ең тез робот болып саналды. Өйткені біз әлемдік рекорд қойдық. Өйткені біз ойнаған матчта ең үлкен бал жинадық. Сонда баскетболшы ма, шо, футболшы ма? Баскетболшы. Баскетболшы. Роботтардың баскетбол ойнауы және ол салада, яғни роботтардың бір-бірімен төбелесуі, өзінің стратегиясы сол салаларынан да олар
Джиу-джитсумен күресетін робот жасаған жақсыңдар ма? Садақ ататын. Негізгі егер сондай болғанда бәлкім ортада жібек екеуін күрестіріп көреміз бе деген ой. Садақ ата алмай ма? Диск атады. А, диск атады. Диск атады. Бір сұрайын дегенім бар. Асылдықпен жарыстыру керек. Қызық бір сұрағым болып тұр да, бағанан бері мазалап отырған. Болашақта армандарыңыз қандай робот жасау? Ең жоғары нәтиже. Болашақта осы жасалып жатқан роботтардан отандық автомобиль көлемінде де шығарсақ деген үміттеміз. Себебі біздің осы отандық өнімдеріміз робототехника саласында көп деп айта алмаймыз. Біздің басты мақсатымыз осы салада өзіміздің қазақстандық отандық өнімдерімізді көбейтіп болса болады. Тамаша. Күніне қанша уақыт жұмсайсыздар робот құрастыруға? Әр күн сайын 10 сағаттан жұмсайтынмын. Бірақ сабақ уақытында да сабақ уақытында мен сабақтан кейін әрбір минутымды осыған жұмсайтынмын. Егер бос уақыт болған жағдайда бірден осы салаға арнауға тырысамыз. Мынадан бөлек қандай тағы да роботтарыңыз бар жалпы? Диск ататыннан басқа. Қытайға басқа қайда бардың дедіңіздер тағы да? Гонконгқа бардыңыздар иә? Кореяға. Сол кезде қандай техника робот алып бардыңыздар? Осы бір роботпен жүрдіңіздер ме жоқ әлде басқа да роботпен? Осы жарыста Векс деп аталады. Ол әрбір жыл сайын өзінің ойын ауыстырады. Мысалы, осы жылы біз диск аттық. Бұған дейін біз мынандай үлкен доптарды жинап, оларды былай бірінің үстіне бірін қоятын едік. Оған дейінгі жылы Кореяға барған кезде біз кубиктар, коробкаға ұқсайтын мынандай кубтарды бір-біріне қойып салатынбыз. Жарыстың тапсырмасына қарай роботтың функциясын өзгертіп отырасыздар, иә? Жалпы сіздер парктерінде неше робот бар? Қай жерде? Жалпы өздеріңіз осыған дейін жасап шыққан қанша робот бар дегенім ғой. Оннан асады роботтарымыздың саны. Және бұдан бөлек бұл сала әр біздің команданың мүшесінде өзінің бір белгілі бір проекттері болады. Бұған мысал ретінде мен өзімнің проектіммен наноспутникпен Индонезия мемлекетіне Балиға да бардым. Яғни бұл сала баланың әрбір өзінің бір таланты дейді ғой, соны ары қарай шыңдауға көмектеседі. Наноспутник дедің иә? Сен ол сол жобаң туралы қысқаша айтып кетші, оның негізгі мақсаты не? Наноспутниктің негізгі мақсаты бұл жерді бағанағы жасанды жаңбыр шақыруға көмектесу және жерді стратосфералық көлемде бақылау болып табылады. Наноспутник деген, яғни сонда өте кішкентай спутник па бұл? Иә, 10 сантиметрлік, яғни куб саттар болып аталады олар. Сол жасанды жаңбыр. Оны қалай шығарасың, қалай шығарасың стратосфераға? Гелевый шарда. Гелевый шарда стратосфералық көлемде, яғни 50 километрге ол ұшады, және ары қарай давление ешқандай ауаның болмағандықтан гелевый шар өз жақта жабылады да, және парашютпен төменге түседі. Яғни бұл экологиялық бағана спутниктарды ұшырудың бір варианты болып табылады. Арзан түрі? Арзан түрі. Иә. Тамаша, қошемет. Білесіздер, мен жаңа бекер тегінен-тегін сұрап жатқаным жоқпын. Жалпы робототехника және компьютерлік бағдарламамен жасайтын адамдарды ешқайсын жалқау деп айта алмайсыздар. Өйткені робот құрастыру үшін де оның компьютерлік бағдарламасын жазу үшін ол ондаған сағаттың уақыты. Сондықтан еңбектеріңіз өте ерен. Егер балаларыңыз робототехникамен қызықса, демек балаңыз жалқау емес деп айтуға әбден болады. Алға, артқа, жаңды осыны доқтылап тұрады, иә? Болашақта дауыс командасын қолдану ойларыңызда бар ма? Иә, жасанды интеллекті қосса болады. Ал негізінен мысалға бағана көріп тұрған экспаншн жіптер. Олар матчтың 15 секундында ашылады. Яғни қай команданың жіптері көп алаңды алады, сол командаға белгілі бір балдар қосылады. 17-37 деген не сан? Әр команданың өзіне белгілі бір, яғни тіркелгенде, сол жарысқа, сезонға тіркелгенде белгілі бір сондай сандар беріледі, бізге осы. Және Криштиану Роналду сіздердің басты демеушілеріңіз бе? Тез жүгіреді деген мағынады. Роналду сияқты жүйрік дейсіз ғой. Яғни біздің осы әлемдік додада негізі 45 мемлекет өнер көрсеткен болатын, және өз роботымыздың дизайнында белгілі бір бағытта да жасадық.
Қанша уақыт кетті осы робот жасауға? Осы жылы бүкіл командамыздың уақытын қосып шықса, өткені мысалы мен келем, шалпан келмейді, сосын солай қосып шықса, бір 2000 сағаттай кетті. Уақытын бағалайтын адамдар сағатпен есептейді. Көрдіңіз бе? Сағат күн емес, да? Бізде матчтың ең бастапқы, яғни бағанағы заңнамасында өзінде робот ең алғашқы өзі автономды жүреді. Да, да. Яғни кибрикті дей ма, қалай оған аттары басқа. Пульсіз біз оған, яғни Java тілінде біз оған программасын жазамыз, және өзі автономды түрде жүреді. Және оған да белгілі бір балл берінеді. Сосын драйвер, pick up your controllers, яғни драйверлер өзінің пульттарын алып, сонымен яғни жарысады. Ана медальдарыңызды көріп отырмын. Бұл осы туралы айта кетіңізші. Қай жақтан әрқайсысын? VEX бұл осы 2 майда біз Қазақстанға отанға оралған болатынбыз. VEX 2023, яғни әлемдік чемпионатта алған медаль. Бұл бізде Индонезиядан Бали қаласынан алған, өзіміздің жобаларымыз туралы алған бірінші орын болған. Бұл жерде де әлемнің 30 мемлекеті қатысып, сол жерде өзіміздің бағымызды сынадық. Және сол сияқты басқа да медальдар. Және де тамаша. Жарыстарға қатысып отырсаң, мысалы, Америкада медальдардан бөлек жүлде қоры бар ма? Белгілі бір мысалға осы VEX-та бізде NASA, Google және тағы да басқа үлкен компаниялар осы жарысты қаржыландырады. Осы тарапта егер сіз сол компаниялардың көзіне көрінсеңіз, болашақта сол команда, сол компанияға сізге офер немесе бағанағы басқа да түрлерінде жібере алады. Бірақ бұл іс жүзінде бұл роботты көрсету емес, бұл нағыз әр елдегі ақыл ойдың деңгейін көрсететін сала, және ол жерде сол ақыл ойды сатып алушылар келеді ғой, айтып отырған Google болсын, MTI болсын, иә. Тамаша, сіздердің жетістіктеріңізге өте қуаныштымыз, және ең бастысы осы роботпен бірге елімізде қалып, сол елімізде осы робототехникада орындарыңды табуларыңа шын жүректен тілектеспіз. Алда Астанадағы ән кешіне тыңдарман болып барып, танымал болып оянған жас өнерпаз бүлдіршін Сұлухан Жарылқасын студиямызға келеді. Бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Ендеше біздің келесі кейіпкерімізбен де танысатын сәт келген секілді, әдеттегі де экранға назар аударайық. Бұл 10 жасар Сұлухан Жарылқасын Мархаба Сәбидің концертінде айтқан әнін тыңдасаң, құтты бір Лара Фабианның өзі деп қаласың. Осылайша елордада өткен ән кеште тыңдарман жүрегін баулап, халық көшеметін жаулап алған жас талант әп сәтте желі жұлдызына айналды. Ән айтқан бейне жазбасы әлеуметтік желіде миллиондаған қаралым жинады. Бүгінде жас бүлдіршінді танымайтын адам кемде кем. Жас өнерпаз отандық үздік жобалардың бірінде өнер көрсетіп, көрермен көзайымына айналып үлгерген. Бұл бүлдіршінді көріп бедіңіздер? Әлеуметтік желіде, YouTube-та. Сіз көрдіңіз ғой, иә? Жақсы. Ендеше концертке тыңдарман болып барып, өзі үлкен сахнаға шығып, танымал бола бастаған, жаңа ғана бізге студиямызға түсінау Астанадан арнайы келген Сұлухан Жарылқасынды қарсы алайық. Сәлем, сәлем, кішкентай қыз. Келеғой, сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Сіз Сұлуханның анасысыз, иә? Аха, Сұлуханның анасы. Қызыңыз әп сәтте танымал болды. Бұл қалай болды? Аяқ астынан болған ба, жоқ әлде бір жоспарлы түрде жасалған дүние ме? Как раз не болатын, демалыс күні болатын. Демалыс күні болғандықтан отбасымызбен балаларды Мегаға қыдыртып келейік деген ойымыз, жоспарымыз ғой. Сонымен шығып Меганың қасына келсек, жаңағы концерт жүріп жатыр екен, Мархаба Сәби ән айтып отыр екен. Ән айтып тұр екен, содан Сұлухан естіп қалып, мама Мархаба Сәби ән айтып жатыр, мен қасына барып тыңдап келейінші деп. Содан жақсы бара ғой дедім, барған сәті сол кезде ол кісі жаңағы микрофонды беріп, кім ән айта алады, кім менің әнімді айтады деген ғой. Содан Сұлухан алып, мен ағылшынша ән айтайын деп, сол сәт қой.
Мен өзім де күтпедім, өйткені сол Сұлухан ән айтып тұрған кезде телефоныма видеоны түсірейін десем, мынау алдымның бәрі адам толы, Сұлуханды өзім көре алмай тұрмын, сахнаның алдына өтіп кеткен ғой. Үйге келіп, көңілім түсіп жатып, TikTok желісін аш қалсам, Сұлуханым жүр ғой. Бірнеше просмотр көрмен уже. Жан жақтан басқа жолдастарымыз да жіберіп атыр. Сұлухан TikTok-та жүр, көрдіңдер ма, құтты болсын деп. Сол енді кішкене қуанғанымыз бар қатты. Сұлухан, жасың нешеде? Мен жасым онда. Онда? Қашаннан бері ән айтасың? Мен жасым 4-те болғанда мен ән айтуды бастадым. Ал мен жасым 7-де болғанда профессиональный уже вокалдарға қатыса бастадым. Ең алғаш қызыңыз 4 жаста айтқан кезде қандай да бір дауысы бар екенін кім бірінші байқады? Ең алғаш өзім байқадым. Ол сол кішкентай кезінен ағылшын тілінде айтқанды жақсы көретін. Содан байқадым да, одан кейін бір жаңағы неге ақылы студияға бердім. Бірақ кішкентай болғаннан кейін бе Сұлуханға Қошақаным қайды екен, сондай әндерді үйрете бастады да, бұл қызға ұнамайды ондай әндер, көңілінен шықпады. Содан кейін іздене бастадым, сол 7 жасында таптым ғой. Ұстаз, мықты ұстаз 7 жасында жаздым. Кімге бардыңыздар? Ұстазы Ақыл Бөлеген қызы. Осы уақытқа дейін ол кісі беріп келеді. Тамаша. Сұлухан, сен қандай ән айттың сол кезде? Қателеспесем, Уитни Хьюстонның әні, иә? Иә, Уитни Хьюстон. I have nothing деген. Ұстазың ұсынды ма, жоқ әлде өзің айтып жүрдің бе? Ұстазым ұсынды. Яғни ұстазың сенің әлеуетіңді, потенциалыңды байқады, иә? Өйткені I have nothing деген ол Уитни Хьюстонның өте ауыр және өте мықты вокалдық дайындықты қажет ететін, талап ететін әні. Ендіше сол әнді қазір акапелла тыңдап көрейік өзіңнен. Ол жерде отырып айтсаң болады. Егер тұрып айтқаның ыңғайлы болса, тұрып айтсаң да болады. Тұрып айтсаң ба? Share my life, take me forward I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love only for rest, for too much, just for that you have. In everything that you do, I'd wear an each look very much further. I'd wear have to go when you don't bother. I'd wear enough skin. This magic is hard. Didn't you over myself? This know bit of hard. But don't make me go. I don't wanna work anymore. Slave at my home, we'll feel them. I'm a star alone, we'll feel them. Don't worry, all right for me, yeah. I have nothing, nothing, nothing. Бәрекелді. Бәрекелді. Бәрекелді, Сұлухан, Құдай берген талантың бар. Дәл қазір ондай болса экранға назар аударайық. Меніңше мұны Сұлуханның алғашқы клипі деп айтуға да болатын шығар. Қазір көрейік. Кішкентай сияқты. Кішкентай, ол кезде 8 жаста, 7-ден асып, 8-ге қараған шамасы. Бұның идеясы қалай туды?
идеясы бұл конкурста «Мама, ты мой рай» осы әнді жаттап конкурсқа шығады. Сол кезде маған ұсыныс түседі. Артында экранда көрсетіп тұрайық деді ғой, иә? Жоқ, ұсыныс түседі. Жаңағы конкурста жюри болған кісілердің маған айтады, Гүлнар реті келсе осы Сұлуханға осы әнге клип түсірсеңіз, Сұлухан жеткізіп айтады. Сондықтан осындай ой келді, клип түсірейік деп енді. Жақсы шықты деп ойлаймын. Комментарияларды оқып, бір жылап талдым, бір күліп талдым. Өзіміздің қазақ халқымызға үлкен алғысымды айтам, апаларымызға ішінде қандай тілектер жазған Сұлуханға. Сені біз үлкен қолдаушылары өте көп екен Сұлуханын. Мен білген жоқпын. Және үлкен қолдаушысының бірі қазақтың мақтанышы Димаш Құдайберген мемлекет қолдау білдірген екен. Ендеше Димаш Құдайбергеннің жолын берсін деп тілейміз өздеріңізге. Тамаша, біз бүгін әр саласында, өз саласында жақсы жетістікке жеткен қаншама жас буын өкілдерімізмен танысып жатырмыз. Ендеше дәл осындай талантты жастарымыз көп болсын. Мүмкіндігі мен қабілетін паш етіп көрсете алатын замандастарымыз көп болсын деп тілейміз. Бүгінгі осы, өздеріңізді және адамгершіліктеріңізді сақтаңыздар. Аман болайық.